2003 жылдан бастап Британ астанасының орталығына кіру үшін төлем ақысы енгізілген болатын. Қазақстанның Ұлыбританиядағы елшілігінің ғимараты Лондонның орталығында, яғни ультра low emission zone, ультра төмен шығарындылар аймағында орналасқан. Онда жүргізушілер жұмыс күндері сағат 7-ден 18:00-ге дейін және демалыс пен мереке күндері 12-ден 18:00-ге дейін кіру үшін 15 фунт стерлинг төлеу керек. Тиісінше елшілік қызметкерлерінің өз аумағына әр кіру үшін төлем салынып отыр. Бұл төлем алымы жергілікті салық болып саналады. 1961 жылғы дипломатиялық қатынастар туралы Вена конвенциясына сәйкес дипломаттар жергілікті салықтан босатылған. Енді бұл ақпаратты тек алымды төлемеуге қатысты, ол жол қозғалыс ережелерін бұзған үшін салынатын айыппұлдар емес екенін тағы да атап өткім келеді. Қазақстан тарапы төлей ма айыппұлды? Әлде сот арқылы өндірілген ма, шешілген ма? 2003 жылдан бері есептеп келе жатыр. Егер басқа елшіліктер қосылып төлейміз деп шешім қалдырып жатса, онда біздер қарастырамыз. Ал бағана айтып өткендей, дипломатиялық қатынастар туралы конвенциясына сәйкес дипломаттар салықтардан босатылған. Бұл айыппұл емес, бұл салық, салықтың түрі. Сол салықтың түрі Қазақстанның айыптап жатыр ғой төлемеді деп. Қазақстанда емес, сол аймақтың ішінде орналасқан бүкіл шетелдік елшіліктер, тағы да айта өткім келеді, тек қана Қазақстан емес, барлық елшіліктер бар солар. Егер олар да төлемей отыр, ол заңсыз деп. Өйткені конвенцияға сәйкес үшінші рет қайталап отыр, салықтан босатылған.